Хабарымыздың басында елордада астық жан сауда орталығы өртеніп жатқаны жайында айтып едік. Нысанның жиһаз тұрған аумағы отқа оранған. Қазір біздің тілшіміз оқиға орында жүр. Анық-қанығын содан білейік. Анель, оқыс оқиғадан зардап шеккендер бар ма? Қайырлы күн, Марал. Иә, дәл қазір біз елордадағы астық жан сауда орталығының алдында тұрмыз. Мында үшінші қабатта жиһаз салонының салоннан өрт шыққан. Оқыс оқиға туралы жағдайлар қызметіне шамамен хабарлама қызметіне шамамен 9:40 кеткенде келіп түсті. Алдын ала ақпарат бойынша зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Қызыл жалынды сөндіруге жеке құрамының 76 адам мен 19 техникасы тартылған. Айта кетерлігі, өрт сөндірушілер шақыру орнына 6 минутта жеткен. Арнайы қызмет өкілдерінің жұмысы әлі де жалғасып жатыр. Мендегі бар ақпар осы, Марал. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Анель. Елордада орын алған өрт біздің назарымызда. Егер тың ақпарат болып жатса, біздің тілшілеріміз міндетті түрде хабарлап тікелей эфирге шығатын болады. Назарларыңызға рахмет. Әзірге айтарымыз осы.